Көп рахмет, қайырлы күн, құрметті көрермендер. Эфирде бір болайық жобасы. Студияда мен Анна Данченко. Біз сіздермен қайта кездескенімізге өте-өте қуаныштымыз. Қалайсыз, Ислам? Аман есен келдіңіз ба? Бүгін жаңалықтарыңызды айтады екенсіз, естіп жатырмын. Сөз кезегі беріледі. Азайып қалыпсыздар ғой. Бота қайда? Бека қайда? Келді ма? Айбектен сұрайтын болдық қой. Жоқ па? Бәрі дұрыс па? Жағдай, біз білмейміз, Айбек біледі. Жақсы, бүгін тақырыптар бізде әдеттегізде өте көп, үміткерлеріміз бар. Және де араларыңызға бұйырса жаңа қатысушы қосылады. Бастайық, аңдатпа. Бір болайықтың бүгінгі қызықтары. Мәриямды таңдап келген Рустам, аруды таңи алды ма? Біріншіден, өте сұлу, сосын өз-өзін ұстауға тұрсатты. Дастан мен таңыстықты жалғастырған Анелдің бүгінгі шешімі қандай? Тұрақ паузыңды болды. Есің жейдеген, қала есің жейдеш. Нұралиді таңдап келген Анара ғыз студияға келуден бас тартты ма? Махаббат айтып келмейді. Әңкәрмен жұбатанған Бек болады. Қандай жаңалық айтпақ? Бір қыз жазды, есімін айтпақ қойын. Я мен жауап жаздым. Сегіз тойдың куәсі атанған алаң жаңа қатысушымен толықпақ. Сондай-ақ пародияның шымылдығын ашатын Бекі қаншалықты дайын? Сәлден кейін бір болайық. Эфирде бір болайық жобасы. Біз әдеттегідей бүгінгі шығарылымды бісміля деп бастаймыз. Және құрметті көрермендер, естеріңізге салып өтейік. Біз тікелей эфирде жұмыс жасап жатырмыз. Сондықтан алдағы уақыттарыңызды бізбен бірге өткізіңіздер. Сұрақтарыңыз я пікірлеріңіз болса, YouTube желісінде қалдырсаңыздар болады. Ал егерде біздің қатысушы қыздар мен жігіттерге үміткер болғыңыз келсе, www.birbolayik.kz сайтына тіркеліңіздер, өтініш қалдырыңыздар. Біз сіздерді осында махаббат алаңында күтетін боламыз. Күтесіздер ғой. Айбек айтып қоймайды, Шыңғыз күтет, Шыңғыз күтет деп, Шыңғыз та күтет, Сулуфан да күтет менің білуімше. Сондай-ақ бүгін ала бұйырса біз марафонды бастайтын боламыз, пародия жанры берілген болатын сіздерге. Алғашқылардың бірі бір болып Бека ортаға шығады, кімге пародия жасайды бүгін көретін боласыздар. Бізде қызықтар өте көп, ал әңгімені бастайық, Нұрали сізден келіңіз. Қалыңыз қалай? Жақсы. Бәрі жақсы ма? Ойдағыдай? Ойдағыдай бәрі күшті, керемет. Көңіл күйіңіз көтеріңкі сияқты. Көтеріңкі. Кездесуге барған сияқтысыз ғой, Анара мен. Кеше бара алмадым мен. Неге? Келсе сөйлесейік. Келді деп ойлайсыз ба? Кеше әңгімелеріңіз дұрыс болмады, қызға қатысты. Енді қатысушылардікі ғой, менікі дұрыс болды. Енді шақырайық, келген болса Анар, келе қойыңыз. Қалыңыз қалай? Жақсы өте. Осындай ашық түсті киімдер өзіңізге өте қатты. Жарасады, әйтпесе кеше қара киім киген едіңіз. Бүгін жылы жүзіңізді көрдік. Қара түсті өте қатты жақсы көрем. Классический стиль. Жоқ, мынау да әдемі. Дұрыс қой, Сулуфан. Әп әдемі болып жарасты. Әдемі әдемі деп қояды, аяқ киіміңіз қызыл, үстіңіздегі киім ақ, ана Айбектің бүгінгі киім үлгісі сияқты болып тұр ғой. Сондықтан ғой қайта-қайта қол соғып әдемі әдемі деп отырған. Ал кеше неге кездескен жоқсыздар? Негізінде кеше өзіңіз шешіміңізді айтқан жоқсыз, таныстық жалғаса ма жоқ па деп солай эфирді аяқтадық. Енді сөйлестіңдер ма, сөйлеспедіңдер ма? Жоқ, Анна ханым, негізінде рұқсат болса, өзімнің бір ойларым бар еді, соны айта кетсем деп едім. Айта қойыңыз, иә. Кеше негізінде үйге қайтқан соң эфирді көрген болатынмын. Өзімді сырттан қарап бір күліп алдым. Ешқандай грация жоқ, элегантность жоқ, бір боксерлар сияқты рингқа шыққан сияқты болып, өз-өзіме қарап күлдім. Бірақ та көптеген көрермендер неше түрлі пікірлер жазып жатыр екен. Соның арасында толықсың, анандайсың, анандайсың деп айтатын көрермендерге айтқым келетіні енді. Адамның болмысы болғандықтан айтады ғой, көбелекті көрсең күлімдейсің, тараканды көрсең тапчикамен бір бересің демекші. Бірақ та енді негізінде мен ойлаймын, бір кітапта, орыс тілінде бір кітап оқыған едім. Красота – понятие относительное. Что красиво для одного, может быть уродством для другого. И наоборот также. Нұрали, осы түсінетін бе едіңіз?
Бәсе, біздің қызы әңгімені айтып отырса, жігіт аспанға қарап отыр ғой мына жаққа. Жоқ, сол цитата болғанын цитировать еткенім ғой. Негізі тақырыпты түсініп отырсыз ба? Сыртқы сұлулықты, келбетті, сол пікір туралы айтып жатыр. Көрермендердің жазып жатқан. Бокс сосын сұлулық деп атқан дейсің. Комментарий жазыла береді негізі. Иә, соны айтайын дегенім, егер де сіз сол комментарий жазғаннан рахат алсаңыздар, мүмкін сіздердің үйде жүйкелеріңіз тозып жүрген шығар, соны жазғаннан бір өздеріңізді бақытты сезінетін шығарсыздар, арарта жаза беріңіздер, бүгінде эфирға шықтым, келдім. Сол екіншіден, алдында кеше бір Бека ма? Бека, қазір кішкене. Бір жұмыстары болып қалыпты, сыртта қазір кірем деді. Сол бала негізінде эфирден шыққаннан кейін менен кешірім сұраған болатын. Кешіріңіз, мен өзімнің ойымды дұрыс айта алмай қалдым деді. Мен енді өзімді адамдарға ренжитін адамдардың қатарына жатқызбаймын. Өйткені менің мәдениеттілігім басқа, өмірге деген көзқарасым басқа, сондықтан да Бека, сізге мен ешқандай ренішім жоқ, бірақ тек қана айтатын бір кеңесім бар еді, өзіңіз құлақ ассаңыз да, аспасаңыз да. Қазір келген кезде айтсаңыз болады негізі, студияға кіріп келген кезде айта жатарсыз. Жоқ, сізден Анара сұрап өткім келеді, кіріп келдіңізде таныстық туралы емес, жігіт туралы емес, сол көрерменнің жазған пікіріне тоқталып өтіп жатсыз ба, өзіңізге қатты көңіліңізге тиді ма? Жоқ, көңіліме тиген жоқ, просто өзім кеше енді ойлана отырып, барлығын түйіндеп отырып, енді ұмыт қалмайын деп айтқым келген нәрселерді айтып алайын деген. Кеше, просто кеше деген взволнованный болдым да, уже давно андай съемкаларға қатыспағаным ұзақ болып қалды. Өнерден кетіп қалғаным 4 жыл болды деп айттым ғой. Сол сондықтан айтқым келді енді. Бекаға да қатты айтқым кетті. Жоқ, енді ол жігіт ортаға келгеннен кейін барып айтқаныңыз дұрыс та, әйтпесе камераға қарап айтып жатсыз. Камераға ол енді көреді ғой. Айтады ғой, жеткізеді. Өзіне тікелей бетіне айтқан дұрыс қой негізінде. Сіз айтасыз, ол кісі жауабын қайтарады. Жаныңызға барып жақындаған екен. Жарайды, Беканы әңгімесін қазір қоя тұрайық, ортаға келген кезде айта жатарсыз. Гауһар, не болып микрофонды көтердіңіз ғой? Анна ханым, өте әдем болып тұрсыз. Рахмет. Анара, қош келдіңіз. Өте, сіз де өте әдем болып тұрсыз. Жаңа кіріп келіп айтып жатсыз ғой. Енді ақталып атқан сияқты айтып жатсыз ғой. Сіз өзіңіздің ортаңызда әдемсіз. Біреулердің жаңағы мнениесіне, біреудің жаңағы пікіріне мүлдем не бермеңіз, назар аудармаңыз. Сіз өзіңіздің ортаңызда әдемсіз, сұлусыз, сіздің жан дүниеңіз сұлу. Енді мына жерде Нұралиге сұрақ қойғым келеді да, кеше де айтқан кезде маған мүлде мұнаған жоқ жаңағы. Енді Нұрали айтпаса да, осы жерде Бека айтты да, бірақ Нұрали, не себептен сен кездеспедің? Барлық үміткерлермен кездестің, келген барлық үміткерлермен кездестің бір емес, бір екі рет. Неғып Анарамен кездеспедің, және де сол сен үшін сұлулық маңызды ма? Қаншалықты сен үшін сұлулық маңызды? Соны айта кетсең. Қазір Нұрали жауап беретін болады. Бекамыз келді. Келіңізші, ортаға қосылыңыз. Сізге тікелей бір айтатын әңгімесі бар еді Анараның. Сосын сізді күттік. Қазір енді Нұрали Гауһардың сұрағына жауап бере қойсын. Сыртқы сұлулық маңызды ма сіз үшін? Әрине маңызды, иә. Любой еркек, любой жігітке сұлулықты әркім әрқалай түсінеді, бірақ бірінші очередь ол сұлулық маңызды любой адамға. Нұрали, сенің өзіңнің сұлулығыңды айтып тұрған жоқ. Сенің болашақ жарыңның сұлулығын айтып тұрмын. Енді мен де соны айтып тұрмын. Сырт келбетін айтып. Иә, соны айтып тұрмын ғой мен. Сырт қалай ойлайсың сен? Сол сырт келбет, ішкі жан дүниесімен алдында сенбі күні мен сенің өзіңе, үміткеріңе сұрақ қойған болатын. Сырт келбетің, ішкі жан дүниең мен сыртқы сұлулығың. Енді сен красавчикпін дейсің ғой, бірақ басқа біреулерге шығар, бірақ көп адамға емес. Сенің сырт келбетің, мысалы, ішкі жан дүниең мен ішкі жан дүниеңнің сұлулығымен қаншалықты екеуі сәйкес келеді деп ойлайсың? Менікі ма? Сенікі де, болашақ жарыңда, мысалы, болашақ жарыңды таңдайсың ғой, сырттан сондай бір әдемі модель, керемет бір модель демей қояйық, керемет бір сұлу қызды таңдайсың, соның ішкі жан дүниесі қаншалықты сұлу деп ойлайсың? Өйткені айтады ғой, конфеттің сырты әдемі болғанымен іші ашты болуы мүмкін. Соған байланысты айта кетсең. Иә, первый очередь сұлулыққа қарайсың любой адаммен. Танысатын кезде мысалы сұлулығы болмай тұрса ондай өтіп кетесің деген сияқты ғой, таныспай. Ал егер сұлу әдемі болып сені қызықтырып тұрса, сен бірінші қадамды жасайсың, танысасың онымен. Одан кейін таныса келе, общение ұстағаннан кейін барып оның ішкі жан дүниесін барып аласың. Ал егер іші пустой болатын болса, жақсы, онда сол жерден бітеді. Ал егер де сыртқы сұлулығы мен ішкі жан дүниесі бірге үйлесім тауып тұрса, онда нұр үстіне нұр әдемі.
Бірақ болады да, кейбір қыздар сырт келбеті сұлуда, бірақ ішкі жан дүниесі өте жаманда. Сен болашақ жарыңды сырт келбетіне қарай жарайды, ладно, симпатичная деп таңдау мүмкін да, әдемі деп таңдау мүмкін, бірақ ішкі жан дүниесі өте жаман болу мүмкін да. Сен болашақ жарыңды жаңағы саған қалай қарайды, сенің атанаңа қалай қарайды, сенің балаларыңның анасы болады деп сөйтіп таңдауың керек та, әне сырт жай ғана сырт келбет ретінде. Және де айта кетейін, болашақ жаңағы әйелді таңдаған кезде жа айттым ғой, ішкі жан дүниесі болашақ ненің болашақ балаларының анасы ретінде таңдау керек деп. И соған байланысты мысалы кім Анара өзін ортасында мысалы өзінің ортасында әдемі, иә. Мен де өзімді керемет бір красавица деп санамаймын. Өзімнің ортамда мен де өзім сұлумын. Бірақ болады кейбір кезде жаңағы болашақ біреуге тұрмысқа шығады да, бірақ тұрмысқа шығады да, енді неше түрлі нәрсені көрсетеді да, жаңағы енесіне деген көзқарасы өте жаман болады. Ұрсысады, керіседі, өз мінезін көрсетеді деген сияқты. Жоқ, жақсы, жаңа Гауһар сұрақ қойды ғой, енді сіз неге кездескен жоқсыз? Кеше шешімді айтпағаннан кейін ба, жоқ әлде расымен де қызмен кездескіңіз келмеді ма, танығыңыз келмеді ма? Біріншіден бүгін белгілі болды ғой, иә, жалғасамыз. Ал кеше мен жұмыстарым болды, шыққаннан кейін. Жоқ, кеше қалай кеттіңіздер эфирден кейін? Сау бол, сау бол, номер керегіңіз. Мен сразу Бекболатпен кетіп қалдым, мен бір жерге кетісіп тастады, өйткені менің мысығым ауырған дейді. Сол ветеринарға апарып, соны қарады. Түр нүктесіне дейін айтып бердіңіз ғой, жарайды. Бека, амансыз ба? Кеше Анараға жақындап кешірім сұрапсыз ба? Иә, Ана ханым, кешірім сұраймын, кешігіп қалғаныма. Иә, кеше енді сыртқа шыққаннан кейін бір ауыз ескерттім. Шыны керек, енді Нұрали кездеспеген себебі сол сыртқы көрініске қарап, өз кездескен жоқ, өйткені біз екеуміз сөйлестік. Мен саған айттым, жоқ, қашан кездесесің деді, сен айттың, жоқ. Кездеспеген себебім қыз ұнамады деп айттым, атты келесіз сізге? Жоқ, қыз ұнаған жоқ деген жоқ, менің уақытым жоқ деді. Уақыты бар адам болса, ол барады деді. Мысық ауырып жатқан кезде. Сосын, мында енді айтып жатыр ғой, кеше көбісі маған тиісіп кеткен болатын, сен түрге қарайсың, анау мына немене төмендеп. Мен төмендетіп отырған жоқпын, қыз бала өз үшін әдемі. Бірақ Нұрали үшін ол уже әдемі емес. Өйткені, ол ақиқат түрінен ақ көрінді кеше Нұралидің, одан кейін мұнда отырған вангалар отыр ғой, ангелдар бәрі, бәрі түрге қарайды. Жүз. Бір болай жобасы біз жалғастырамыз. Ортада Нұрали, үміткері Анар екінші рет қадам жасап келіп отыр. Жаңа Мариям, сіздің сөзіңізді бөле кеткен болатынмын. Жалпы үміткер болып келу оңай нәрсе емес. Кешегі әңгіме анау, Анар естіп отыр. Өзіңізден естіп отырсыз. Сіз екінші рет келетін бе едіңіз? Сол әңгімені естіп барып, сол жігітке қайтадан. Егер мен кешегідей әңгіме болса, мен кеше тұрып кетіп қалушы едім, мен бүгін келмеуші едім. Себебі андай сөз айтты Бека кеше. Мен таңғалдым да Анараның сабырлылығына. Беканың сөзіне үндемей отырып, сабырлы жауап қайтарып отырды. Мен болсам сол жерде Бекаға мен білмеймін істейтін дән жерде. Просто айтқым келетті, сыртқы келбетке қарай мен жерде күшті болып отырсыңдар да, ертең сендердің түрлеріңе не болатынын білмейсіңдер. Ертең не болатынын білмейміз біз да. Ертең сенің түрлеріңе ал бірдеңе болып қалса, сол айтқан сөздерің бәрі зая кетеді да, просто өйтіп айтып керек емес деп айтқым келеді. Түсінбеймін не нәрсе. Анел, ойыңыз қандай? Жоқ, түрге қарайтындарың жарайды, ол белгілі, бірақ қыз баласы келіп отыр, кішкене сыйлау керек емес па? Иә, қош келдіңіз, Анара. Сәлеметсіз бе, Анара? Саламатсыз ба? Жалпы мына жерде түр әдемілік жайлы айтып жатыр ғой. Біз алдында ғана бір ас үйде отырған кезде Мехмет Гүлмира үшеміз осы темаға спорт еткен болатын. Біз бір-бірімізді жең алмай кеттік, соңында жындан пашаланып Гүлмира шығып кеткен болатын. Жалпы негізі барлық адам, барлығымыз шынымен де түрге қараймыз. Ол рас нәрсе. Бірінші адам танысу үшін түріне қарайды, кейін шынымен де жынандай ішкі жан дүниесіне үңілу керек. Негізі жігіттермен де қыздарға да айтқым келеді, то что адам самооценкасы жоғары болу үшін өз өзіне қарау керек. Жалпы қыз бала да, жігіт баласы да. Егер де сен өзіңе ұнамасаң, өзіңді төмен санасаң, өзіңді неуверенно санасаң, сен ешкімге ұнамайсың деген әңгіме ғой. Біржан, дұрыс дұрыс деп айтып отырсыз. Сұлулық деген әркімге әрқалай ғой. Мен белгілі стандарт жоқ шығар, көзің мынандай болу керек, мұрның мынандай болу керек. Мен айта кетейін, бұл жерде мен де толық болғанмын. 19 жасыма дейін мен толық болғанмын. И окружающий мен қалай қабылдағанын білемін да сол кезде. Толстый, неудачник, анандай сөздер кетеді. Бірақ қанша толық болсаң да, бірақ әдемі киінгің келеді, былай әдемі киініп, былай барсаң да по-любому қыздар қарамайды саған, ешқашан қарамайды.
мен өз басым, жеке басымдан өткен нәрсені айтайын. Ешқашан қыздар бүйтіп қарамайды. Ал сен ухоженный, андай кішкене харизма, әзілің боп, и бет әлпетің әдемі, жаңағындай денең болса, вот сразу саған қыз өзі жақындайды, немесе сен жақындасаң уже өзі ашыла кетеді. Адам әдемі, ол әдемілікке қарамайды деп отырсыңдар. Адам егер жігіт мысалы, немесе қыз әдемі болса, жігіт қызды ұнатып баса мысалға, соған построить етеді. Қыз да соған построить етеді. Мінезі де өзгереді. Өйткен сол жақсы көрген адам үшін ол бәрін істейді. Мінезін де өзгереді, өзі де өзгереді. А бұрынғы уже өзінің жаман мінезі өз ұмытып кетеді. Сондықтан мына жерде бәрің бір күшті бір түрге қарамай жан дүниесі деп осындар мына жерде үміткер келген кезде әрқайсыңнан естіген осы жерде кішкене түр әлпеті дұрыс болмай қалды, мына жер ұмыт қалды. Білем дұрыс ол нәрсені, бірақ адам қазір жағдай бәрін жасап қойғанда фитнес дейсің ба, фитнес ашып қойған, косметолог бәрі жағдай жасалған. Таңертең просто ерте тұрып сонымен бәрімен айналысуға болады да, өзіңе қарасаң окружающий де саған жақсы қарайды. Сол нәрсені мен өз басымнан өткеннен кейін мен сол уақытқа дейін өзгеріп келе жатырмын. Әлі де өзіммен жұмыс жасап келе жатырмын. Сондықтан әлі де кеш емес, мысалы өздеріңмен жұмыс жасасаңдар окружающий де жақсы қабылдайды. Жоқ, ол жағы барлығы түсінікті, бірақ адам баласының толық болуы жігіттердің я қыздардың әртүрлі факторларға байланысты ғой, ол генетикалық тұрғыдан. Мүмкін бір ауыратын шығар, иә, белгілі бір жағдайлар болып қалған шығар. Сондықтан сіздердің қазіргі айтып отырған сөздеріңіз, толық болсаң, өзіңе қарамайтын болсаң, косметологқа бармасаң, үміткер болып келме, әйтпесе Нұрали сияқты жігіттердің талғамынан шықпайсың дегендей қылып кетіп жатсыздар ғой. Анна ханым, айтып кетейінші осы орайда. Негізі адам дұрыс өз-өзіне қарау керек. Мойындау керек, әдемі, әдемі емес. Сосын адам өз-өзін қарап, өз-өзін жақсы күтіп жүрген адам, ол өзін өмірінде дәл солай болады. Не профукает өзін өмірін, как несі ретінде сырт келбеті. Бірақ болады саған тағы да айтып кетейін. Хорошо, жақсы айтып отырсың ғой негізі. Тақырып қозғалды аяқ астынан, әдемі, әдемі емес, красота деген сияқты. Бірақ бұл өзін жігітсің ғой, мойындайтын шығарсың, әдемі емессің негізі, иә? Дұрыс қой, мойындайсың сен оны. Әдемі емессің, күте тұр енді, күте тұр. Әдемі емес екенін ол өзі мойындайды, біледі. Бірақ сен жаңа айтып отырсың, біз енді осылай болғанымызға Құдай біз солай жаратты, біз кінәлі емеспіз. Иә, сен жаратқан Құдай бізді де жаратты осындай қылып. Бізге қандай әңгімең бар? Жоқ, болған жоқ, прикинь. Жоқ, болған жоқ, прикинь, болды ма деп не үшін айтып отырсың сен? Жоқ, айтып алсай болды. Не маған дегенде тұрсың? Жоқ, болған жоқпын мен. Болмасаң айтып ал онда. Жоқ, болған жоқпын. Мен сен сияқты, сен болды ма, болды ма деп мен саған нормальный мнение айтып тұрмын. Сен до конца тыңда да өзің мнениеңді айт та, болдық қой. Нұрәлі. Маған бүйтіп өтірік көшенің әңгімесін айтпай қой, сіз өзің ашық айтамын. Ондай әңгіме айтпай қой. Ондай көшенің әңгімесін жүретін адам бұл жерде отпайды біріншіден. Екіншіден сен сұрағыңа жауап бере кетейін. Сенің кінәң жоқ шығар, бірақ сенің кінәң тәкаппарлығыңда. Өз өзін мақтаған өз ақымақ дейді ғой. Адам сені сырттан біреу мақтау керек, өзіңді өзің мақтау керек емес. Бұл бір. Екіншіден жаңағы сұлулық, иә, ол менің Құдай жаратқан, бірақ әркім өзі үшін сұлу шындап келгенде. Бірақ енді қатты айтқым келіп тұрған жоқ. Жаңағы сен біржан айтып отқан сөздеріңнің бәрі жалпы өз өзін қарау керек, оның бәрін қарау керек. Біз жерде ешқайсысының түрі бір урод не емес, бәріміз өзімізге қараймыз, бірақ жан дүниесіне қараймыз деп тұрмыз. Сосын мен қатты ашу қысып тұр ғой теге. Мен айта кетейін, жан дүниесіне қарайсың, бірақ егер адам ұнатса, ол жан дүниесін де өзгертеді. Мен саған айтайын, мен 100% гарантия беремін саған. Егер жігіт ұнап тұрса қызға, қыз өзін өзгертеді. Өзін қалай болса да ана мінездерін жоюға тырса, дүйткен сол адамға ұнауып көңілінен шығу үшін. Сендер айтып отырсыңдар, түрге қарамайды, қарамайды. Қарайды, любой адам қарайды мына жерде отырған. Біреуің айтқасыңдар, мына жерде маған ұнамай қалды үміткер, жолдас балам сияқты. Қыз өзі нәзік болу керек. Болады, любой адам қарайды. Сендер мына жерде қазір отырып ап, бәрің айтып отырсыңдар, Алла жаратқан ғой, басқа кезде Алланы ауыздарыңа алмайсыңдар. Мен соған таң қаламын. Мына жерге келіп аласыңдар да, маска киіп аласыңдар да, камераға ойнатып отырсыңдар да, түр әлпетке қарамайды. Любойын қарайсыңдар мына жерде. Не маска киіп отырсыңдар, бәрін қарайсыңдар. Конкретно айтайын мен. Все. Рахмет пікіріңе. Жалпы иә, кез келген адам қараған шығар, бірақ ең бірінші менің өзім пікірімде жан дүниесіне қараймын. Бірінші жерде. Сосын жаңа Нұрәлі, Нұрәліге айта кеткім келді, ойын бөліп кетті жаңа айтып. Мысалы біз сыртта иә, жаңа осы тема қозғалған кезде қызу пікір талас болды да, сол кезде маған қыздар сұрады, қыздарын болады әдемі ба деген, жоқ деді. Сонда мен әзіл, білесіздер, әзілге жақын, не алайын енді мен Кореяға барып түрімді сетіп алайын ба деген айттым. Бірақ еркек түрінде сен, брат, мен сен еркек деп ойладым, сыртта әңгімені тасығаның өте дұрыс болмады. Өткенде Венераны мен енді түсініп отырмын, қай разница болғанда ол
әзіл әзілмен кетті, бірақ ол жерде сен тығып отқаның жігітке жараспайды. Жоқ, сен сұлулық енді мойындап отырсың өзің әдемі емес екеніңді. Ол рас қой, дұрыс қой. Жігітке сұлулық не керегі бар? Мен неменеге қозғайсың тағы? Зачем сен? Зачем? Я сен солай бола бер. Сен солай жаратты, сен солай бола бер. Хорошо? Мен өзіме қараймын. Всегда қараймын. И маған да. Егер мен кешегідей әңгіме болса, мен кеше тұрып кетіп қалушы едім, мен бүгін келмеуші едім. Себебі андай сөз айтты Бека кеше. Мен таңғалдым да Анараның сабырлылығына. Беканың сөзіне үндемей отырып, сабырлы жауап қайтарып отырды. Мен болсам сол жерде Бекаға мен білмеймін істейтінді ана жерде. Просто айтқым келетті, сыртқы келбетке қараймын деп мына жерде күшті болып отырсыңдар да, ертең сендердің түрлеріңе не болатынын білмейсіңдер. Ертең не болатынын білмейміз біз да. Ертең сенің түрлеріңе ал бірдеңе болып қалса, сол айтқан сөздерің бәрі зая кетеді да, просто өйтіп айтып керек емес деп айтқым келеді. Түсінбеймін ба не нәрсе? Анель, ойыңыз қандай? Жоқ, түрге қарайтындарың жарайды, ол белгілі, бірақ қыз баласы келіп отыр, кішкене сыйлау керек емес па? Иә, қош келдіңіз, Анара. Сәлеметсіз бе, Анара? Саламатсыз ба? Жалпы мына жерде түр әдемілік жайлы айтып жатыр ғой. Біз алдында ғана бір ас үйде отырған кезде Мехмет Гүлмира үшеміз осы темаға спорт еткен болатын. Біз бір-бірімізді жең алмай кеттік, соңында жынданып пашаланып Гүлмира шығып кеткен болатын. Жалпы негізі барлық адам, барлығымыз шынымен де түрге қараймыз. Ол рас нәрсе. Бірінші адам танысу үшін түріне қарайды, кейін шынымен де жынандай ішкі жан дүниесіне үңілу керек. Негізі жігіттер мен де қыздарға да айтқым келеді, что адам самооценкасы жоғары болу үшін өз өзіне қарау керек. Жалпы қыз балада, жігіт баласы да. Егер де сен өзіңе ұнамасаң, өзіңді төмен санасаң, өзіңді неуверенно санасаң, сен ешкімге ұнамайсың деген әңгіме ғой. Біржан, дұрыс деп айтып отырсыз. Сұлулық деген әркімге әрқалай ғой. Мен белгілі стандарт жоқ шығар, көзің мынандай болу керек, мұрның мынандай болу керек. Мен айта кетейін, бұл жерде мен де толық болғам. 19 жасыма дейін мен толық болғам. И окружающий мен қалай қабылдағанын білем да сол кезде. Толстый, неудачник, анандай сөздер кетеді. Бірақ қанша толық болсаң да, бірақ әдемі киінгің келеді, былай әдемі киініп, былай барсаң да по-любому қыздар қарамайды саған, ешқашан қарамайды. Мен өз басым, жеке басымнан өткен нәрсені айтайын. Ешқашан қыздар бүйтіп қарамайды. Ал сен ухоженный, андай кішкене харизма, әзілің боп, и бет әлпетің әдемі, жаңағындай денең болса, от сразу саған қыз өзі жақындайды, немесе сен жақындасаң уже өзі ашыла кетеді. Адам әдемі ол әдемілікке қарамайды деп отырсыңдар. Адам егер жігіт мысалы, немесе қыз әдемі болса, жігіт қызды ұнатпаса мысалға, соған подстраиваться етеді. Қыз да соған подстраиваться етеді. Мінезі де өзгереді. Өйткені сол жақсы көрген адам үшін ол бәрін істейді. Мінезін де өзгереді, өзі де өзгереді. А бұрынғы уже өзінің жаман мінезі өз ұмытып кетеді. Сондықтан мына жерде бәрің бір күшті, бір түрге қарамай, жан дүниесі деп осындар, мына жерде үміткер келген кезде әрқайсыңнан естігем осы жерде кішкене түр әлпеті дұрыс болмай қалды, мына жері ұмытып қалды. Білем дұрыс ол нәрсені, бірақ адам қазір жағдай бәрін жасап қойғанда, фитнес дейсің ба, фитнес ашып қойған, косметолог, бәрі жағдай жасалған. Таңертең просто ерте тұрып, сонымен бәрімен айналысуға болады да, өзіңе қарасаң, окружающий де саған жақсы қарайды. Сол нәрсені мен өз басымнан өткеннен кейін, мен сол уақытқа дейін өзгеріп келе жатырмын. Әлі де өзіммен жұмыс жасап келе жатырмын, сондықтан әлі де кеш емес, мысалы өздеріңмен жұмыс жасасаңдар, окружающий де жақсы қабылдайды. Жоқ, ол жағы барлығы түсінікті, бірақ адам баласының толық болуы жігіттердің, я қыздардың әртүрлі факторларға байланысты ғой, ол генетикалық тұрғыдан. Мүмкін бір ауыратын шығар, иә, белгілі бір жағдайлар болып қалған шығар. Сондықтан сіздердің қазіргі айтып отырған сөздеріңіз, толық болсаң, өзіңе қарамайтын болсаң, косметологқа бармасаң, үміткер болып келмей, әйтпесе Нұрали сияқты жігіттердің талғамынан шықпайсың дегендей қылып келтіріп жатсыздар ғой. Анна ханым, айтып кетсеңіз осы орайда. Негізі адам дұрыс өз өзіне қарау керек, мойындау керек, әдемі, әдемі емес. Сосын адам өз өзін қарап, өз өзін жақсы күтіп жүрген адам, ол өзінің өмірінде дәл солай болады. Не профукает өзінің өмірін, как несі ретінде сырт келбет. Бірақ болады саған тағы да айтып кетейін. Хорошо, жақсы айтып отырсың ғой негізі. Тақырып қозғалды аяқ астынан, әдемі, әдемі емес, красота деген сияқты. Бірақ бұл өзің жігітсің ғой, мойындайтын шығарсың, әдемі емессің негізі, иә? Дұрыс қой, мойындайсың сен оны. Әдемі емессің, күте тұр енді, күте тұр. Әдемі емес екенін ол өзі мойындайды, біледі. Бірақ сен жаңа айтып отырсың ғой, біз енді осылай болғанымызға Құдай біз солай жаратты, біз кінәлі емеспіз. Иә, сен жаратқан Құдай бізді де жаратты осындай қылып. Бізге қандай әңгімең бар? Жоқ, болған жоқ, прикинь. Жоқ, болған жоқ, прикинь, болды ма деп несі үшін айтып отырсың сен? Жоқ, айтып алсай болды. Не маған дегендеп тұрсың? Жоқ, болған жоқпын мен.
Болмасаң айтып ал онда. Жоқ, болған жоқ. Сен сияқты. Сен болдыма, болдыма деп мен саған нормальный мнение айтып тұрмын. Сен до конца тыңда да өзің мнениеңді айт та болды қой. Нұрәлі. Маған бүйтіп өтірік көшенің әңгімесін айтпақ қой. Сіз өзің ашық айтам. Ондай әңгіме айтпақ қой. Ондай көшенің әңгімесі жүретін адам бұл жерде отпайды біріншіден. Екіншіден сен сұрағыңа жауап бере кетейін. Сенің кінәң жоқ шығар, бірақ сенің кінәң тәкаппарлығыңда. Өз-өзін мақтаған, өз ақымақ дейді ғой. Адам сені сырттан біреу мақтау керек, өзіңді өзің мақтау керек емес. Бұл бір. Екіншіден жаңа сұлулық. Иә, ол менің Құдай жаратқан, бірақ әркім өзі үшін сұлу шындап келгенде. Бірақ енді қатты айтқым келіп тұрған жоқ. Жаңа сен біржан айтып отқан сөздердің бәрі жалпы өз-өзін қарау керек, оның бәрін қарау керек. Біз жерде ешқайсысын түрі бір урод не емес, бәріміз өзімізге қараймыз, бірақ жан дүниесіне қараймыз деп тұрмыз. Сосын мен қатты ашу қысып тұр ғой тегі. Мен айта кетейін, жан дүниесіне қарайсың, бірақ егер адам ұнатса, ол жан дүниесінде өзгертеді. Мен саған айтайын, мен 100% гарантия беремін саған. Егер жігіт ұнап тұрса қызға, қыз өзін өзгертеді. Өзің қалай болса да ана мінездерін жоюға тырысады, үйткен сол адамға ұнау көңілінен шығу үшін. Сендер айтып отырсыңдар, түрге қарамайды, қарамайды. Қарайды, любой адам қарайды мына жерде отырған. Біреуің айтқасыңдар, мына жерде маған ұнамай қалды үміткер, жолдас балам сияқты. Қыз өзі нәзік болу керек. Болады. Любой адам қарайды. Сендер мына жерде қазір отырып ап, бәрің айтып отырсыңдар. Алла жаратқан ғой, басқа кезде Алланы ауыздарың алмайсыңдар, мен соған таң қалам. Мына жерге келіп аласыңдар да, маска киіп аласыңдар да, камераға ойнатып отырсыңдар да, тұрпетке қарамайды. Любойын қарайсыңдар мына жерде. Не маска киіп отырсыңдар, бәрін қарайсыңдар. Конкретно айтайын мен. Все. Рахмет пікіріңе. Жалпы, иә. Кез келген адам қараған шығар, бірақ ең бірінші менің өзім пікірімде жан дүниесіне қараймын. Бірінші жерде. Сосын жаңа Нұрәлі, жаңа Нұрәліге айта кеткім келді, ойын бөліп кетті жаңа айтып. Мысалы, біз сыртта, иә, жаңа осы тема қозғалған кезде қызу пікірталас болды да. Сол кезде маған қыздар сұрады, қыздарын, болат әдемі ба деген, жоқ деді. Сонда мен әзіл, білесіздер, әзілге жақынмын. Не алайын енді мен Кореяға барып түрімді сетіп алайын ба деген айттым. Бірақ еркек түрінде сен, брат, мен сені еркек, еркек деп ойладым, сыртта әңгімені тасығаның өте дұрыс болмады. Өткенде Венераның, мен енді түсініп отырмын же, какая разница болғанда ол әзіл әзілмен кетті, бірақ ол жерде сен тығып отқаның жігітке жараспайды. Жоқ, сен сұлулық енді мойындап отырсың өзің әдемі емес екеніңді, ол рас қой, дұрыс қой. Жігітке сұлулық не керегі бар? Мен неменеге қозғайсың тағы? Зачем сен? Зачем? Сен солай бола бер. Сен солай жаратты, сен солай бола бер. Хорошо, мен өзіме қараймын, всегда қараймын. И маған да өзіне қарайтын адам керек. Это факт. Сулуфан? Жоқ, сен қарас. Жоқ, сен Венераның темасын қапамайды. Кезек пен кезек сөйлекші. Мына жақта дейтін бар ғой, бір қарап тұрсақ қыздар вроде отыр да, жігіттер сұлулық туралы әңгіме айтып отырсыңдар да. Түсініп жатқан жоқпын. Нұрәлі, жақсы орын-орынмен жалпы әдемі айтып жатсың да, бірақ сен түрің мынандай деген сияқты, сен онша емессің ғой деген сияқты әңгіме айтып керек емес, себебі расында да Аллах тағаланың жаратқаны және о вкусах не спорт дейді. Мысалы, Болат саған ұнамаған болса, Нұрәлі, Болат саған ұнамайтын болса, Болат басқа біреуге ұнауы мүмкін. Анар саған ұнамайтын болса, Анарға біреу өліп ғашық болуы мүмкін. Әдемілік деген ол адамның сыртқы келбеті жалпы. Жасында да бір толық қыз болса да, әдемі арқалы болса да, мысалы Біржан сияқты накачаны болмаса да, бір тым жақсы тым жақсы жүрген балалар бар. Мен үшін неге сөйлесіңдер сендер, мен атресімді айттым ғой, жалғасады жалғаспайды деп. Жоқ, сондай нәрсе айтып отырмын ба мен Анарға қатысты? Мен Анарға қатысты еш нәрсе айтқан жоқпын, саған және Анарға қатысты. Жалпы адамдардың вкустарын айтып жатырмын. Мысалы Анар біреуге қатты ұнауы мүмкін, қатты ұнауы мүмкін. Мысалы, ал Біржан сияқты накачаны балар біреуге ұнамауы мүмкін, біреуге ұнауы мүмкін. Жалпы адамның вкустары әртүрлі және адам ухоженный болса болды. Жаңа Анна ханымды айтып жатыр да жарнама барысында. Расында да егер бір қыз тұрады да, әп-әдемі бір жандай келісіп жатыр, әп-әдемі бір қыз тұр, сыртқы келбеті бәрі әдемі да, бірақ бір жері не то, кір киінеді немесе тағы да бір жері кір лас деген сияқты, сол кезде сен әдеміліктен жиіркеніп кетесің просто. Бірақ Болат, сен айтып жатсың, мен бірінші жан дүниесіне қараймын дейсің. Адам бірінші адамның түріне қарап жан дүниесін бірден ұға алмайды. Адам бірінші адамның сыртқы келбетіне қарап танысады, танысқаннан кейін барып жан дүниесін қарайсың. Жаңа Нұрәлі де айтып жатыр ғой, егер жан дүниесі пустой болса, онда мен жақсы деп айта салам, оның әдемілігі маған керек емес. А если жан дүниесі мен сыртқы келбеті әдемілігі бір біріне күшті болып тұрса, ол кезде сөйлесуге болады деген сияқты. Бір кішкене жан жақтан ойлап қарасаңдар, бір позицияны ұстап алғансыңдар, сендер бір позиция ұстап алғансыңдар, сен жалғыз өзің бір позиция ұстап отырсың, кәдімгідей бір бірің сөздеріңді айтып отырсыңдар, бірақ
бір-бірлерін түсініп отқан жоқсыңдар. Жалпы, Анар, сіз қазір өзіңізге өте қатты былай жақын қабылдамаңыз. Сіз келмей тұрып та біздің қатысушылардың арасында осындай тақырып көтерілген. Себебі үміткерді біз ғана көреміз, шымылдық жабық тұрады. Сосын қатысушы танысқаннан кейін реакциясы белгілі болады ғой. Қатысушылар айтады сол кезде, ұнады ма, ұнамады ма, бетіне қарап белгілі болды деген сияқты. Сізге енді қаншалықты мына тақырыптың барлығы ұнап жатыр? Жалпы, сіз үшін маңызды ма ер азаматтың әдемі сымбатты болуы? Біріншіден, мен Нұралидің келбетіне емес, мен басқа качестволарына қарап келген, ол жайлы кейінірек айта жатармын. Алдын бағана сөзін бөлініп кетті ғой, Бекаға айтатын советім. Сол негізінде көрдіңіз ғой, Бека, сіз аңдамай бір рет сөйлеп қалып едіңіз, осыдан мынандай үлкен шу шығып кетті. Сондықтан сізге беретін кеңесім, әрдайым сөйленгенде ойлап сөйлеңіз. Мен қыз баласымын, мен қоя саламын. Бірақ та басқа ер азаматтар, олар қызы қанды болып кетеді. Сондықтан ертең мұрныңыз бет болып, или түріңіз фарш болып кетпесін дегенім ғой енді. Бека? Жәбет, мен сізбен қосыламын, ақыл сізді. Осылай айтып жатсыз ғой, мұрныңызды бет қылып кетеді, анау мынау деп. Жарайды. Абайлап жүріңіз деген ғой. Бет қылсын. Біріншіден. Бет қылсын. Мен ойымды айтып алайыншы, біріншіден бет қылсын, сол кезде көре жатамыз. Иә, мен сізге сөйледім, пікірімді айттым. Ол жерде ешқандай астыр, мен сіздің түріңіз жаман деген жоқпын. Біріншіден түсініп тұрмын, мен айтып тұрмын. Сіздің просто сіз Нұралидің талғамында қыз емессіз, болды. Жоқ, Бека, Бека, мен айтып тұрмын, мен сізді түсіндім, мен қыз баласы мұндайды, өзім басқа өмірге деген көзқарашылығым басқа болғандықтан мен сізге дым ренжімеймін, бірақ дәл осындай ситуацияны еркек балаға, ер азаматтарға аңдамай, бұдан басқа темаға ойланбай салсаңыз, ертең осыдан таяқ жеп қалуыңыз мүмкін. Сондықтан Бекболат білем ғой, ол ешкіммен таяқ жемейді. Жақсы-жақсы достар бар. Өмірде әртүрлі болып қалады. Бекболатты білсеңіз, басқа ер азаматтарды білмейсіз, Нұралид. Анар айтып жатыр ғой енді, абайлап жүр деп, мына жақта сыртта ағалары тұрған сияқты. Өмірде әртүрлі жағдайлар болуы мүмкін. Қазір шыға салсаңыз да бетіңіз бір нәрсе болуы мүмкін деген сияқты. Ақырындап жеткізіп жатыр да. Венера, ұнады-ау деймін сізге, иә? Баламасы салыстыруы Анардың. Иә, өте. Анара, қош келдіңіз. Өте, расында да сымбатты, жақсы ару. Бірақ жігіттердің айтып отқан тарапымен келісу керек, ол айтын анық дүние. Расында да встречают по одежке, провожают по уму деген нәрсе деген бар. Анарчик. Жігіттер, қыздар, Нұрали? Жоқ, айтам да. Әдемісің ғой деймін да, не үшін ол темаға өз өзіңді кіргізіп жатырсың деп жатырмын ғой. Мен өзімді. Енді өзінің пікірін айтпағанда қайтеді, ортада отыр ғой. Өзіне қатысты әңгіме айтылды ғой кеше. Кеше кездесуіңіз керек, мына жақта Венера сөйлеп бастады. Венера әпкеңіз сөйлеп жатыр, тыңдайық та. Жалпы айтқым келеді, на самом деле встречают по одежке, провожают по уму дегенде ол рас дүние. И жаңа Болат, сіз айтып отырсыз ғой, ішкі дүниесі маңызды. Оның барлығы жақсы, мен де түсінемін ішкі дүниесі маңызды екен. Бірақ ол следственно причинная связь, да? Сен бірінші адамның түрін көресің, түрін көргеннен кейін бір симпатия деген дүние пайда болады. Симпатияның астарында, мен қазір айтып болайыншы, симпатияның астарында ішкі дүниеге үңілуге болады дегенде, танысуға бола ма, болмай ма дегенде. Және бірдестен, мен үшін сұлулық деген бет әлпетте ме, мен үшін сұлулық харизма деген дүниеде. Харизманы екі сөзбен түсіндіріп жеткізе алмаймын мен. Харизмада бет әлпеті де болуы мүмкін, бар болмысы болуы мүмкін, бір өмірлік тұрмысы болуы мүмкін. Барлығы адамға бір қараған кезде көзіңді бір баурап алатындай бір дүние әбден болуы мүмкін. Және де сұлулық понятие растяжимое, тағы да айтқым келеді. Жаңа да Біржан кішкене бір астарлап келтіріп жатыр ғой. Менің себебім қыздармен таныспаған, ол толықтықтың себебі дегендей. Мен олай мысалы ойламаймын. Алдында да көрдіңіздер, Ана ханым барлығы да куә болды. Өте қатты сол тақырып көтерілді. Мен де айтқан болатым, жоқ, это не задевает дегенде. Бірақ рас дүние, бір задевать ететін кездер әрине болады. Бірақ мен әдемімін, мен кереметпін, мен күштімін. Бірақ мен өзім үшін күштімін, да? Мен сенен Болат әдемі емеспін, сенен Анар әдемі емеспін. Сол сияқты ғой, адамда фанатизм мен эгоизм в рамках дозволенного болу керек, да? Бірақ андай емес, да? Самовлюбленность пен самоуверенностьтің екі түрі бар. Сен әрдайым өзіңде уверен болсаң, әрине саған жұрт, егер де өмір сүмірейіп, порожняк болып, жоқ, маған ұнамайды, бармаймын, жоқ, кимеймін, кие алмаймын, жараспайды дей берсең, жабыла берсең, халықта түкіргені бар ма, басқа адамда мимо өтіп кете береді. Егер де кеудеңді көтеріп, мына көйлек маған әдемі жарасады, мен жақсы арумын деп өз өзіңе айтсаң, сол кезде барлығы жақсы болады. Анардың сол позициясы маған қазір ұнап отырды. Қаншалықты әдемі түсіндіресіз, әдемі айтасыз, және де сізге де айтқым келеді, Анар. Білмеймін, қаншалықты Нұралимен жағдайыңыз жақсы болып жатар, бірақ Бекан сөзінде астарында шынайылығы бар. Кешірім өтінемін, бірақ менің ойымша араларыңызда ештеңеге ұласпайтын сияқты. Мүмкін бір чисто для красоты бір свиданияға нұрекеміз барып қайтатын шығар, чисто
чисто для галочки. А, брак мину моимша аргаре бармайт. Мәселе сізде емес. Мәселе жалпы сіздің расында да бар болмысыңызда да жас мәселе салу мүмкін фактор. Фактор бет әлпет алу мүмкін. Соң барлығы бар. Айбек, не болды? Түсінбей отырсыз ба? Сен Венера ақырын сөйлесең түсінбей қалатырмын, нерде қарындасым. Анна ханым, я мәселеде сұлу әдемі деген әңгіме отыр ғой, былай қарап тұрсаң, енді мен өзім жайлы айтып кетейін, біреу үшін жауап бере алмаймын. Мен үшін әдемі сұлу ол менің анам, әлемнің жарығы, 9 ай 9 күн көтерген адам. Екіншіден, я Анна ханым, менде де әңгімелер болған, түрге қараймын, анау мынау болады дегенде, бірақ уақыт өте келе, мен сезімім ол ішкі дүниесін ашқан адамға сезімін білдірдім. Ол, яғни бота. Адамның түрі болады. Көзі қызықтырады, қылықтары, күлкісі, жүріс-тұрысы. Сондай нәрсен қазды нәрсеге мән беріп, олсын қазды нәрсесін ұнатсаң, содан махаббат пайда болады деген. Сон айтын ке отыр, Анна ханым. Ең назерде, Анна ханым, жігіттерді айты отыр ғо, сұлу мұн, әдемі мұн дейді. Тастаңдар жігіттер, сендер жігітсіндер ғой, жігітші айтсаңдаршы, мен сымбаттымын деп айтсаңдар, мен түсінемін. А сұлу, әдемі қыздардың әңгімесі да, былай қарасаң. И қаншалықты, Анна ханым, бұл жерде иә, түрге келіп отыр ғой. Қыздарда мысалы қолдап отқан қыздар бар. Қыздарды негізі беті қолын жуындырып таса, ұлдарды да соны. Неге мен мойындаймын, мейкап жағамыз бәріміз, балалар. Камера алдында отырғаннан кішкене сұлулықты толықтырамыз дегендей. Ал жуып тастасақ, мен өзімді айта аламын, кішкене маймылдан кішкене сәл ғана әдемі шығармын. Былай бәрі жағы дұрыс. Қыздарға да сол нәрсе. Қыздар, бастарыңа орамал тағып, үстеріңе ұзын киім киіп, инабатты, ар ұятты, келін қыз болсаңдар, сендердің солардың әдемілігі да. Мен сөйтіп, мен түсіндігім сол. Ал ұлдарға айтсам, өздеріңді красавчик, ойбай, қатты бір санап баратсаңдар, барыңдар, сұлулық несіне бар, байқауына қатысыңдар. Жарайды, әлемнің демей қойын, Қазақстанның бар бір рекламасы түсіп, бір жерде ұтып келіңдер, айтыңдар, міне мен красавчикті ұтып алдым десеңдер, мен сендерді түсінемін. Сол кезде әңгіме айтсаңдар болады. Анна ханым, бәріміз пендеміз ғой. Бізді жаратқаннан кейін осылай қылып жаратты, ешкімнің болмысына тиіскім келмейді. Бірақ Анна ханым, адам болып келгеннен кейін адам болып кетеміз. Бізге бұйыратыны 2 метр шүпірек, 2 метр жер. Адам болып келдіңдер ма, сол адами ішкі дүниеге қасиеттерің стандар. Қалған барлығын жасау болады, қалған бәрі дүние. Сол үшін үйтіп қатты кірмей қойыңдар деп. Негізі айтып жатсыз ғой, жігіттер өздеріңізді жаңағы сымбатты деп айтсақ жарасады деп. Негізі сымбаттымын деп айтпасаңыз да біз қарсы емеспіз, Нұрали. Жоқ, осылай отырсаңыз да біз қарсы емеспіз. Осылай айтылса орында да ол. Просто басында бастатта болады, айтады. Сендердің түрлеріңе садақ етсін дейді да. Неңде ол? Екеуіңнің түрлеріңе, ондай түрлеріңе садақ етсін дедің. Жоқ, Нұрали, сендердің деген бұрмалама. Сен өз-өзің маған әдемілік, мен әдемімін. Мен үшін бірінші өшіртті әдемімін деген адамдарға садақ етсін. Жоқ, жаңа өздері әдем деп отыр ғой енді. Жоқ, дұрыс қой, мен сондаймын ғой. Сен мен айтып отырсың ғой, садақ етсін деп. Сен өзің солай қабылдадың. Мадина. Анна ханым, қашаннан бері жігіттер бір-бірін осылай әдемімін, ойбай, мен күштімін, кереметтімін деп бастаған. Мен түсінбеймін, мына жақта қыздар үндемей отыр да, мен андай, мен мынандаймын деп отқан жоқ. Өз-өзін мақтау, өз-өзін биік ұстау тек қызға ғана жарасады деген ойдамын. Мен мысалы өмірімде көрмеппін, мысалы Нұрали айтады да, мен деген өз-өзіме қараймын, косметолог бірдеңе деп жатыр да. Ойбай, не сұмдық ол, мен өмірімде көрмеппін. Жігіттің косметологқа либо өзіне қарап айнада 2 сағат тұрған мен көрмеппін. Ер азамат көрмегенін көрініп тұр, не дейін мен. Кию керек те, далаға шығу керек те, екі қолға бір күрек жұмысын жасау керек, жүру керек. Айнаға қарайтын сендер емессіңдер. Сен мысалы Нұрали өзіңе айтасың, сен мысалы енді өзіңді биік керемет санайтын шығарсың, бірақ кішкене жерге түстегің келеді. Мына жақта ешқандай бір жігіт, еш мысалы жігіттер айтқым келеді, маймылдан сәл-ақ әдемі болсыңдар, болды, сол ғана жетеді сендерге. Сендердің қыз балалар сендердің түрлеріңе қарап сендерді ұнатпайды. Сендердің мужественный еркек екендеріңе, сөздеріңе тұра алатындарыңа соған қарап айтады. Мысалы Нұрали, мүмкін сені таңдап келіп отқан қыздар сенің осындай ой мой деген нелеріңе қарайтын шығар, мен күштімін, мен кереметтім деген. Бірақ келіп барлығы кетіп жатыр, дұрыс па? Басқа нәрсені біліп жатыр сенен. Сен мен ғана әдемі, мен ғана кереметтім десең, басқа ер азаматтар қайда қалды? Басқа жағынан, ер азамат жағынан өзіңді мысың жағынан көрсетпейсің ба қыз баласына? Мен әдемімін деп емес. Мысалы мен түсінбеймін, ер азамат бір-бірін сен кереметсің, сен сұлусың деп жатқаны. Мысалы Нұрали саған сұрақ, мен косметологқа барамын, өз-өзіме қараймысың? Қайтып қарайсың, қайтып қарайсың өзіңе? Жоқ, косметологқа барған кезде мынандай нәрсе, бетті тазалатады, бетті тазалайды, болды.
Түсінесің ба, бит тазалау деген бар ма терминді? Түсініп тұрмал чистқаға баратын, бірақ мен, мысал, мен әкем бар да өзімнің. Сол кісіден қара өссем, мысал, ол косметологқа бармайды, сабы мен жоқ. Мен де әкеме қара өссем, олар бармаған, олардың заманда болмаған. Косметологқа бар, бетін істеп жатқан, мысалы, салонға барсаң да жігіттер тырнағын тазалатып отырады. Мен мысты дәлдейтін жер болады, дәлдейтін жер болады бұл махаббат алады. Қыздар кейуатқан қыздарға мен мысымды қалай дәлдейді? Біржан, иә. Сен ойланасың ба шамал Мадина сөйлеген кезде? Сіздің ойыңызды тыңдайықшы, сіз косметологқа баратын бедіңіз? Жоқ, мен үйде оқуат жасайын десе. Жоқ, Анна ханым, мен түсінбеймін да. Жоқ, жуынатын бөлмеде сізде қанша крем бар? Өзіңізге арналған қанша зат бар? Жоқ, бір кремім бар, бір гелі болады. Сомен жаңағы мынау бет кетіретін дей ма, не дейді, сол анау, мына жерде жусаң анау қалып қалады екен ғой мынау. Солар таңертең тұрсаң бүйтіп мынандай кусок-кусок болып тұр. Таңға дейін бүйтіп жусақ қалып ұстап жатыр ғой бүйтіп. Мен Мадинаға айтқым келіп отыр, қай ғасырда өмір сүріп жатсың, айналайын. Бұл біздің әкелеріміз, ол СССР кезінде жұмыс істеген, ол кезде косметолог деген атымен болмаған. Мысалы, сен қазір айтып отырғаның вообще сай келмейді. 25 үміткер келді саған. Сол жерде мысы да, маймылдан да красавчик келді неше түрлі. Сол кезде таңдамадың ба біреуін? Енді келіп мына жерде жігіттер не сұлулық жайлы әңгіме отырмын. Сен маған келіп отырған жігіттерді сынап қарап отырсаң, сен бір түрлі жігіт емессің ба өзі? Жоқ, түрі әдемі деп отқан. Жоқ. Мысалы, мен үшін сен қазір мына жерде мүлдем басқа теманы айтып отырсың да таңғаламын саған. Сол жерде мысалы неше түрлі әдемі жігіттер келді мысалға. Соны таңдап алып кетпедің ба мысалға? Бетін сабынмен жуда, душқа түсті таңертең бір рет айна қарап шашын қайырды, киімді киді, шығып кетті, аға болды. Сен мысалға неше түрлі бетіңе қарап косметолог қарайды, Мадина. Хорошо, Мадина. Хорошо, Мадина. Күтінбеген жігіттер де келді, күтінген жігіттер келді. Соң күтінбеген не қылып кетпедің сен? Қара жұмыс істейтін жігіттер де келді мысалға. Олардың түр әлпетіне қараған жоқ. 25 үміткер келді. Соң біреусін алмадың ба енді? Жүрегінің сұлулығы маған маңызды болды. Жүрегі сұлулығы да келді мысалға. Сендер қарайтын шығарсың қыздың сұлулығына. Неше түрлім. Кешегі мысалы жігіт, идеальный жігіт мысалы. Сыртта да араласамыз біз. Соған иә деп мысалға. Сомен үйленіп кетуге болады. Жақсы, қазір кезекті жарнамаға берейік. Жарнамадан кейін жалғастыратын боламыз. Қалай күтінесіз? Анна ханым, негізі менің былай айтқым келеді қазір. Енді бәріміз сол түрге қараймыз, адам баласы түрге қарайды. Енді біз жігіттер болып қыздардың түріне қараймыз. Бірақ қыздарды мен ойлаймын былай. Біз жігіттер болып, біз әдеміміз, сұлуымыз деген сөздер бізге тән емес, бізге жараспайтын сөздер. Жігіт деген адамым болмаса да мысал, істеген қылығымен, істеген ісімен, сөзімен сол қызды, любой қызды сындыруға болады сол сөзбен. Ол қыздар біздің түрімізге қарамайды. Айтты ғой Айбек бағанан, маймылдан сен адам болсаң, ол жетеді саған қыздарға. Бірақ мына жақта айтқым келеді, мысалы Нұралиге де жобаға келгеннен бері айтады, мен былаймын, мен былаймын, мен былаймын деп айта береді де ол. Кішкене қарапайым болу керек, енді өз өзін жақсы көресің, бәріміз жақсы көреміз. Бірақ кішкене қарапайым болсаң, ол сен жаққа плюс болады да, ол жақта сен үшін жақсы болады. Мен қазір сен 25-тесің, мен 35-темін, сен бірінші. Менің жасыма бір жетіп ал, сол кезде сен қалай боласың, мен сияқты болсаң, ол кезде жарайды, красавчик. Жоқ, исламның пікірін естігім келіп отыр. Бағанадан бері тып тыныш отырды, кеше болған жоқ, қыз баласы келді, содан кейін естуіңіз бар болса, Бек айтқан болатын, талғамында қыз емес қайтарасын деген сияқты, сол әдемілік тақырыбы бізде. Жаңа, иә, әңгімені барынша түсінуге тырысып отырмын, тақырып өте күшті болып отыр негізі. Енді кез келген адам өзін әдемі деп есептейді ғой, қандай жағдай болса да ол бәрібір, оны сырт көзге айтпасаң да ол адам баласы өз өзін бәрібір әдемі деп есептейді. Және де мынандай дүние бар, енді өзімше түсіндіріп кетейін. Адам баласының табиғатында ол жылтырағанға адам баласы қызығады. Әдемілікке қарайды ол бірінші. Әдемілікке кәдімгідей қарайды. Одан кейін әдемілікке қарайсың, жан дүние одан кейін бар. Болаттың да мен есім түсініп тұрмын, бірақ сен ол үшін бірінші әдемілігіне қарайсың. Ол мойындасақ та, мойындамасақ та жылтырағанға адам баласы қараймыз. Не нәрсені болып алып қарасақ та мысалы. Мысалы бір итті көрсең, мынау әдемі екен. Мынаған қарағанда мынау әдемі екен. Айтасың ғой, мысалы мысық болса да, телефон алатын болсаң да, бірінші қарайсың ғой, әдемілігіне қарайсың, бірінші. Содан кейін барып ішіне кіресің, іші ұнамағаннан кейін басқасын аласың деген сияқты да. Менің ойым осы негізі. Мысалы ақын жазушыларымыз да,
бірінші ішкі жан дүниемен сипаттамаған ғой әдемілікпен әлемді, сұлулықты, қыздарды, барлығын сол әдемілікпен бастаған, содан басталады өзі. Адам баласы табиғатымыз сол. Сол үшін енді он балдан өзіңізге қанша бал қоясыз? Он балдың ішінен өзіңізге қанша бал қоясыз? Сыртқы келбетіңізге. Жүмен де өз-өзіме самооценкам өте жоғары емес, бірақ мен де өзімді әдемі деп есептеймін. Қанша айтсаңызшы, мына кісіден кеше сұрасақ, 10-нан қанша қоясың десек, 21 дейді де. Анар айтады, 7 қоям дейді, өзіме сіз қанша қоясыз? 5 қоям. 5 қоям дейді. Венера? Ана ханым, жалпы жаңағы әдемілік туралы айтып кеттің ғой мен. Әркімге әдемілік өзіне тән дегендей. Бірақ қазір жігіттер кешеде құлақ аспағандай болдым да. Косметология туралы, уходовый туралы. Мынау не деген? Просто ана ханым просто қазір көз алдында өзімнің әкемді елестетіп отырмын да. Дочам, я қазір Брексаттан кейін қайтам, маған барып косметолог қорып чистка жасатып келек десе, маған папам сөйтіп айтса. Жарайды, заман басқа, ана ханым, жарайды, заман басқа. Менің болашақ жарым жоқ, жігітіңіз айтсашы. Соғы менің болашақ жарым маған айтса, сейчас после педикюра увидимся десе, или маникюра. Ана ханым, анау, вообще вынос мозга ғой, мен сол кезде жан... Жоқ, жан ұямызда сол кезде қыз тарапы мен ер азамат тарапы қайда қалды деймін да, ана ханым. Жай ғана сол, егер де жігіттер сіздер бір отместка ретінде, на отвали айтқан болсаңыздар, сол сөзді шы. Кішкене бір тараптарға онда түсінетін едім, мен на самом деле бармаймын дейтінде. Бірақ мен Нұрали естімеппін сені осы күнге дейін, мен косметологқа барам деген. Кешегі әзіл болды ма? Жоқ, әлде сіз шынымен де бірнеше уақыттың көлемінде бар жүрсіз ба? Әзіл ғой, иә? Әзіл емес. Кеше мен бірінші рет енді эфирге келіп отырмыз ғой, айтып тұрсың, иә? Эфирге келіп отырмыз, бізге мейк жасайды. Yeah. Қазір мейк жасамаса, ана бәрін кейбірлерін танымай қаласың, жаңағы хейтерлерді, көбісін танымай қаласың. Мейкке рахмет, осындай әдемі қылып, әдемілеп киім беріп, дұрыстап әдемілеп шығарып отырған негізі. Ал косметологқа келетін болсақ, иә, грим болады ма, бетте қа крем тұр. Бұл эфирден кейін күте тұр, енді күте тұр. Енді күте тұрсаш енді. Иә, күте тұр. Осы біткеннен кейін, эфир біткеннен кейін, мынандай бұжыр-бұжыр болып қалады, мына крем дұрыс кетпей қалады адам бетінде. Соны олар тазалайды. Ал маған сол өздері айтты. Сен қазір кірсабымен жуып жүре бер, Айбек. Мен жаңа косметологқа барамын. Мен косметологқа барамын. Сен бармаған көрініп тұр ма, Дина? Сенкі да. Сен енді бара жатсың ба соған? Енді барып жатырмын. Yeah, yeah, енді барып жатырмын, потому что біз наяққа келген екен, мейкаптар бүкіл бізге бетімізге крем жаққаннан кейін түсіндіреді. Ертең мынандай болмаса, сенің бетің мынандай болады. Жоқ, эфир аяқталғаннан кейін бояу жақпайсыз, сыртта жүресіз өзіңіздің жұмыстарыңызбен. Барасыз ба, бармайсыз ба? Ол кезде бармаймын, уже қажет жоқ. Қажет кезде барамыз. Сіз барасыз ба, бармайсыз ба эфир аяқталған кезде? Жоқ, мен косметологқа бармаймын негізі, просто жаңағы айтып отыр ғой, мысалы, иә, мейк жағады бізге. Мейк жаққаннан кейін ол зияндан жаңағы химикат бар, ол әжім түсіп кетеді бетке. Сол үшін сабынмен мен қанша жуып жүрмін, бірақ кетпейді да мынау. Сонымен аласың да анандай бір өздерінің бір нелері бар, соның үстінен крем жағып, сонымен бетің дұрыстап алмасаң бетіңе жара жара болып ертесі жаман болып кетеді. Короче, сабынмен бетін жуып жүрген Айбек не дейді екен? Иә, ана ханым, мен мойындаймын, кір сабынмен жуамын, кетеді нормально, вроде тап таза. Қарайтын адамдар қарайды ғой, ана ханым. Мына жерде бағанан бері тыңдап отырмын да, иә, әдемі сұлу деп жатыр. Қараңдар, бір жандікі дұрыс, бір шетінен бір нәрсесіне қосыламын. Өз өзіңе қарау, денең, еркек адам денесі уже ухоженный болып, иә, көрініп тұрса, иә, көрініп тұрса онда болады да. Қыздардың қарайтыны бар, ана ханым. Біз мысалы фигураға қараймыз деген сияқты ғой, сол нәрсе. И мына жерде айтқым келіп отыр, бағанан бері косметолог деп жатыр Нұрали, анда барамын, мында барамын, мен еркекпін, мен красавчикпін деп отырсың да. Мен саған Нұрали, інімсің ғой енді. Аса мен саған шенке айтқым келіп тұр ғой, бірақ мен саған нақты бір нәрсе айтқым келіп отыр. Сен 3 сағатта косметологқа барғанша, қазір көктем шықты, бір жерге бар да талық күннің астында отырып, ертең болашақ ұрпағыңа ұрпақ өсір, соны ойла, отбасылы құруды ойла, үй салуды ойла. Мен сені түсінемін, таза еркектер сөйтіп істейді деп ойлаймын негізі өмірде. Мен ол нәрселерді істегенмін, бірақ бір өкінішке орай жанында емес та ол. Оны да айта жатасыңдар қазір. И тағы да айта кететін, жігіттер бізді қандай еркектер тәрбиеледі? Қандай еркектер, айтыңдаршы, беттерін косметологқа баратын еркектер тәрбиеледі ма? Тырнақтарын жасайтын еркектер тәрбиеледі ма? Қайда кетіп барасыңдар? Қандай еркектердің жанына кетіп баратсыңдар сендер? Сен бағана Бекболат, шын ренжіме, ұят әңгіме досыңа, сен әдемісің, сен оған әдемісің дейсің. Екеуің че там әңгімелерің қандай болды вообще? Еркектің әңгімесін айтсаңдаршы, ана ханым, айтсам бола ма? Айтыңдар, сондай әңгіме айтыңдар. Мен Абеке, біріншіден ағаш ектім, үй соқтым. Мен саған айтамын, нағыз еркек қыздар бар ғой, шынын айтайын, қандай еркектерді жақсы көреді білесің ба? Тепсе темір үзетін, ұрса бұқа құлататын жігіттерді жақсы көреді, мен саған айтамын. Сол себепті болашақ ағаларымыз
Нурали дайте там, мин, агаларна, тербиала, агаларна, битим, Нурали, агаларна, сейчас сюда дайте мне, косметолог кабарный гендем, тренан, жасаттинга, битни крем жасаттинга, на вор дайте чек, мистовол, вот джигчей сюда дайте чек, канде уйми дайте сейчас сюда дайте, синий гесунда тербиал ватсан, косметолог кабарный, причем тут тренак, мне косметолог, мне сундук питом, вот битни козлов. Синана, стардун гай мист зор снять тану, на синдиен. Сугарик, бірде, оме, білмейді кем анақам сын айтам. Бек, айта қойыңыз. Айбек, біріншіден мен ешқашан, мен өзімді әдемімді ешқашан айтпағам. Білесіндер, е? Жоқ, мен досым әдемісің, сен красавчиксің деген жоқ. Досым сен, сымбатты жігітсің десең, мен үйтіп айтпаймын оған, мен просто кеше айттым, әдеміліктен шаршайтын жігіт дедім, болды. Ол паприкол айтылды. Екіншіден мен ешқашан андай күтім деген нәрсеге бармаймын, косметолог деген. Еркек адам сұлу әдемімін деп айтпай тағы айтамын. Жігіттер. Тұрасың, мен айтып алайын. Мен ешқашан айтпаған, мен әдемімін, сұлумын деп. Досың әдемісің деп тұрсың ғой, не әңгіме ол? Мен оған айтқан жоқпын, әдемісің. Просто мен паприкол айттым, әдеміліктен шаршайтын деген. Әдемілікте шаршадың деп тұрсың ғой, әдемі. Мен ол паприкол ол. Кішке мысты болсаңдаршы, Бека, қаяққа кетіп барасыңдар? Қандай жігіттер атап жүрсіңдер? Болды, жақсы, Гүлмира. Я басқа қатысушыларды тыңдайық та. Мына жерде мен айтамын да, қазір косметологқа бару дегенді прямо анадай не істеп тастады, бір басқа жерге баратын адамдар сияқты косметологқа барады. Мен өзім сол сферада жұмыс істедім, мен деген ағаларымызды көрдік, әйелдері алып келеді косметологқа, өйткені ол теледидарға шығады, адамдар сұлулықты жақсы көреді көзбен. Оларды біз айтып жатқан жоқпыз, маникюрға барсын, педикюрға барсын, тағы бірдеңе жоқ. Қазір ауа райының өзі сондай құбылмалы, например, адамдар бетін кішкене тазалатып, уход жасап тұрмаса, ол бет дұрыс болмайды негізі. Шынымен де. Ау? Экология қазір жаман, бұрын атарбамен жүрген, ол кезде косметология жоқ. Ол кезде ешқандай жоқ. Қазір білесің ба? Қанша отходтарда, қаншама газ далада, білесің ба, машиналарда. Күнге таңға дейін жүрген жоқ ешкім. Мен сені тыңдадым ғой. Бәрі жақсы. Мен сені тыңдадым ғой, Айбек. Сен сұлулыққа айт. Айбек, мен сені тыңдадым ғой. Қыз баласын түсінемін. Мен өз ойымды айтып жатырмын. Өз ойымды айтып жатырмын, Айбек, помолчи, пожалуйста. Бәрі сөйлемеңіз. Мен өз ойымды айтып жатырмын, кім үшін сөйлеп жатырмын. Мен көзіммен көрген нәрсені айтып жатырмын. Келген адамдар бар, өте. Олар бизнесмендер болды. Неге қолдарын жасатады? Өйткені олардың уақыты жоқ өздеріне. Только келіп, біреу жасап береді. Ол обязательно бір нәрсе болып қалды деген жоқ қой. Тырнағын алып кесіп, олар үстінен лак боямайды, ештеңе істемейді. Просто қолындағы тырнағын кесіп береді, болды, соған ғана. Олардың уақыты жоқ. Олар көп адамдармен сөйлеседі, адамдардың алдына шығады. Ол ортаға да байланысты, Айбек. Да не айтып отырсың, Айбек, сен? Айбек, сен вообще, мен айтып жатқан жоқпын, барлық ер азаматтар барсын деп. Просто ол тазалық, гигиена, ең бастысы ер азаматта тазалық болу керек. Жоқ, сен ни о чем нәрсе айтып отырсың, қазір біз анда ақсоқсақ бірнеге қылсаң, мен айтып отырмын, бетті, косметолог деген мен бетті тазартатын нәрсені айтып отырмын, бетті тазарту керек деп отырмын. А сен шаш бояу жаңағы, бетіңе не болды сол кезде? Бетіңе не болды? Айтып отырмын ғой, мейкапты шаршайды бет. Одан кейін тазартады. Сабынмен жуа бер, нормально. Жуа бер, сен жуа бер. Менде нормально ғой, жуа бер. Менде ақша бар. Үнтеу жіберме жастарға, нормально қазақтың жігіттері өсіп келеді. Менде артық ақша бар. Косметологқа бар дегенше, бар тренировка қыл. Мен оларға әңгіме айтпаймын, өзім үшін жауап беремін. Өзім үшін жауап беремін. Сен өзің үшін жауап бер. Бетіңді кірсабымен жуда жүре бер. Жоқ, бетіңді кірсабымен жүре бер. Ешкім үндеу жіберіп жатқан жоқ. Ана ханым, қазір жас жігіттерде бар. Анау бар ғой, экологиядан беттеріне әртүрлі нәрселер шығып кетеді. Мен бар деп отқан жоқпын. Өзімді айтып отырмын. Мен барамын. Барыңдар. Кім барғысы келеді? Барыңдар, өздерің өмір сүріңдер. Жоқ, лучше сөйтіп айтқанша айт, ана көріп отырсыз ғой, көгілдір экран алдында отыр, қаншама жастар қарап отыр. Айт, косметологқа барғанша, бауырлар, інілерім, тренировка жасаңдар, Қазақстанның туын жоғары көтеріңдер, мықты болыңдар, мысты болыңдар деп айтсам түсінемін. Косметологқа барыңдар, косметолог. Не әңгіме ол? Кетір, үштікте күрес жүрген, алшынбайтта да бүкіл жерде жүрген кәдімгідей, бой біз пралды, мен бауырларым бар, косметологқа барады. Не дейсің ал? Олар өздерің жасап, көк туды желбіретіп, көк туды желбіретіп, өздері үшін жасап жүрген адамдар ол. Олар салат инстаграмға. Салат олар инстаграмға. Қалай ол косметологқа барады, мен түсінбеймін ондай нәрсені. Жоқ, беттерін тазартады. Түсінесің ба? Өзің жайлы айтсайшы сен. Өзің жайлы. Оттай мен өзім туралы айтып отырмын ғой. Жоқ, өзің туралы айтып отырсың. Сен екі сөйлеп отырсың ғой. Қалай екі сөйлеп отырсың? Кәдімгідей. Көк туды желбіреткендер косметологқа баруға болады, көк туды желбіретпегендер косметологқа болады. Адамның денсаулығына да байланысты, адам косметологқа бар.
Пожалуйста. Жаңа 17-де, 18-де... Тастандыр ол, еркектің әңгімесі емес, косметолог деген, неғыласың ол? Ол деген денсаулыққа да байланысты деп атырмын. Денсаулыққа да байланысты, әртүрлі жағдай болады. Амин, понятен емес. Жоқ, Анараның өзінен сұрап өтейікші, сіз Нұралиді таңдап келіп отырсыз. Өзін күтетін жігіт, өзін өте қатты жақсы көретін жігіт. Сіздің жаныңызда сонда ер азаматтың болғанын қалайсыз ба? Мен біріншіден оның бет әлпетіне қараған жоқпын. Жоқ, енді қазіргі әңгімесі дұрыс деп ойлайсыз ба? Мына жақта қыздар жігіттер қарсылық танытып жатыр ғой. Бар ма, сөйтпе, бүйтпе деп. Негізі тазалық болған дұрыс. Ешқандай жерлерінен мындай жағымсыз иіс шықпаса, шашы әрдайым таза болса, маған сол маңызды. Ал косметологқа барады ма, бармайды ма, ол әр адамның өзінің несі жеке қалауы. Олай болса жақсы, мына тақырып ұзаққа созылып кетті, ренжемеңіздер. Қазір біз шешімді қабылдауымыз керек. Нұралиге уақыт берейік, ойлансын, таныстық жалғаса ма, жоқ па? Бізде жарнама. Бір болайық жобасы, біз жалғастырамыз. Сулуфан, сіздің шыбыныңыз менің жаныма келді, сізді іздеп жүр-ау деймін. Әйтпесе алдында хит боп көттіңіз ғой, но шыбын-шыбын деп енді күн жылғаннан кейін бері қарай ұшқан болып тұр ғой сізді іздеп. Ал жақсы, енді Нұрали, шешіміңізді айта қойыңыз. Тым жақсы қыз келді, сіз бағанадан бері айтып жатырсыз ғой, әлі айтпадым, жалғасам ма, жалғаспай ма деп. Қазір бар мүмкіндігіңіз. Кешіріңіз, мен айтсам болады ма? Айтыңыз. Мен негізінде осы бағдарламаны қараған кезінде маған Нұрали, несімен ұнады деп айтып жатырсыздар ғой. Маған оның сөйлеген сөздері ұнады. Менің ойымша ол жақсы оратор сияқты болып көрінді. Сонымен қатар айтады ғой, мировоззрениесін өзімдікіне ұқсаттым да, мүмкін сондықтан көп адамдар оның пікірін түсінбей, яғни сондықтан өйткені оның ойлау қабілеті ерекше деп ойладым. Нұрали бір төбе, басқа қатысушылар бір төбе деп сондай болып көзіме көрінді. Сосын айтады ғой тағы да, жас мәселесі деп айтып жатады ғой, менің түсінігімде биологиялық жас дейді, интеллектуалдық жас дейді, IQ деп айтып жатамыз, мысалы, ментальный возраст деп айтып жатамыз ғой. Сонда Нұрали маған өте ақылды, бір, қалай айтсам, талантты, сондай жігіт болып көрінді, бірақ та... Тұра тұрыңыз, сен мына жігіт өзінің шешімін әлі айтқан жоқ қой? Таныстық, жалғаса ма, жалғаспай ма? Енді қатысушы болғаннан кейін... Жоқ, тұра тұрыңызға, бірақ тасын айтады ғой, бірақ сіз қатысушы болғаннан кейін шешімді өзіңіз қабылдайсыз. Сосын шешіміңізді айтқаннан кейін барып, Анары айта қояр. Жалғасатын болса, келсе ма, келіспей ма, ол екінші тарапты тағы да тыңдаймыз. Бірінші айтыңыз енді. Иә, айтып бетен. Негізі мен өзімді кәдімгідей бір мен-мен деп бет көкірекпін, былай істегенді қаламаймын. Мен өзім ондай емеспін негізі. Бірақ, иә, бар, пікірлер неше түрлі шығып кеткен кезде ерегісіп кететін бар. Иә, ачу. Сондаймын мен деген сияқты. Бірақ негізі өмірде қарапайыммын. Қарапайымдылықты қатты жақсы көремін. Көп нәрселер ерекс болып жататын жерде пікір таластар болу керек ол. Әркімнің өз мнениесін айтылу керек. Біреу дұрыс жеткізбей жатады, біреу дұрыс қабылдай алмай жатады. Сол кезде ашуға булығып, тез көтеріліп кететін моменттер де болады. Бірақ қазір жаңа енді шаршап қалдым жаңа ерексте. Өйткені енді сұлулықты былай көре алмау заңдылыққа деп қояды. Жоқ, мәселе ода емес. Негізі мен әр адамның ниетін шарттарын өте уважать етемін бүкіл. Сондықтан да мен сенімен танысып көруге қарсы емеспін. Жалғасады таныстық. Сіз жалғастырыңыз келеді. Анара жаңа бірақ-бірақ деп айтқан едіңіз. Енді сіздерде кездесуге, сөйлесуге мүмкіндік болған жоқ. Сіз көрген эфирде Нұрали басқа, өмірде мүмкін басқа шығар. Бірақ оңаша қалған жоқсыздар. Бетпе-бет мысалы кездесіп, шайшып әңгімелескен жоқсыздар. Жігіт айтып жатыр енді бірінші ішкі дүниесін танып білейін деп. Нағыз ортада айтылып жатқан тақырыптар тура сіздің сырт келбетіңізге қатысты емес. Жалпы адам баласы үшін маңызды ма, маңызды емес па дегендей болды. Сондықтан сіз өзіңіздің жүрегіңізге қатты қабылдамаңыз. Жігіт танысқым келеді дейді. Жоқ, мен уже мың рет айттым ғой, мен ешқашан біреудің тура қалай айтсам, мнениеларына маған айтқан ешқашан да мен қабылдамаймын. Мен өзіме өзім критикпін. Сондықтан да мысалы айтып жатамын ғой, 10 балдан 7 бал қоямын деп. Оны айту себебім, өйткені әр адам өзінде мін іздей бастаған сайын,
ол совершенству нет предела дейді ғой. Ол всегда бір саморазвитие болады, ол болу керек. Адам бір орында қалып қалмау керек. Бір ғана қасиеттерін айтып, мен осындаймын, осындаймын демеу керек. Жақсы, сондықтан мен етем, бірақ мен өзімнің мықты жақтарымды да білем. Онша емес жақтарымды да білем. Керемет адамдар болмайды. Әр адамдардың өздерінің жақсы жақтары және жаман жақтары болады. Сосын сіздер барлықтарыңыз спорт етіп жатсыздар ғой, бірлеріңмен әдемілік не деп. Бірақ қандай да болғанмен әдемілік пен де ұсқынсыздық та бірдей әжімнің астына ертең қалады. Қанша күрескенмен де. Сондықтан мен тағы да қайталап айтам. Маған Нұралин ішкі дүниесі ұнады деп айттым. Ораторлық қасиеті ұнады деп айттым. Бірақ та кейбір маған іс-әрекеттері кешегі жат болып көрінді. Сондықтан менің ойымдағы жігіт болмай қалды. Танысып көргіңіз келмей ме сонда? Жоқ. Жарайды, жақсы, өзіңіз қалауыңыз. Не де болса, сізбен танысқанымызға өте қуаныштымыз. Анарымызды шығарып салайық. Рахмет. Экранның ар жағында отырған біздің көрермендеріміз терең демалып жатқан шығар. Қыздың жасағаны дұрыс болды. Өзін сымбатты деп есептеп отырған жігітті қайтарды да кетті деген сияқты. Сондықтан ондай әңгіменің айтудың қаншалықты орынды білмеймін. Ер азаматқа жат болып көрінетін шығар. Енді өзіне сеніп қалған жігіт қой. Тағы да алдағы уақытта қандай үміткерлер келеді, көре жатармыз. Ал енді өзіңіз туралы естіп қалып жатыр екенсіз. Келіңіз, ал келіңіз. Шығарып салғаныңыз сол есікке дейін ғана болып тұр ма? Таныстық, жалғасат, жалғасат деп. Қыз қайтарған қалай екен, жүрек тауыртты ма? Нұралидің де жүрегі бар екен, біле білсеңіздер. Қыздың да жүрегі бар еді негізі. Таныстық жер барда тоқтау бар, әркімнің өз мнениесі бар. Иә? Өте орында негізі, дұрыс. Жүрегім бірақ бір түрлі болып тұр, шамалы. Дұрыс қой енді, қызға жұмсайтын уақытыңызды кездесуге емес, косметологыңызға баратын боласыз алдағы уақытта. Мысығыңыз бар ауырып қалған, жұмыстарыңыз жетіп жатыр ғой, артып жетіп жатыр. Ал эфирді жалғастырайық, кешелі бері айтып жатырмыз, араларыңызға жаңа қатысушы қосылады деп. Сол кісімен танысақ деп отырмыз. Кім келді деп ойлайсыздар? Жігіт па, қыз ба, таныс па, бейтаныс па? Бұрын соңды көрген бе едіңіздер, жоқ па? Венера жігіт дейді, мына тарап қыз дейді.